Футболдан конфедерация кубогының финалдық ойнында Германия құрамасы Чилиді 1-0 есебмен женді. Спорт-арена ресурсының жазуынша, бұл женіске Чили құрамасының қателесуі түрткі болыпты. Өйткені ойынды сенімді бастаған Чили қарсыластарын бірден тықсырып әкеткен. Қарқынын үдетіп бірнеше рет шабуыл жасаса да чилиліктер қақпаға гол соғалмады. Ал Германия ойынның алғашқы 20 минутында ес жия алмай қалғанымен голды алғашқы болып салды. Чилидің шабуылы мықты болды, бірақ қорғанысы аяқ астынан сыр берді. Марсело Диас Перет айып алаңында доптан айырылып қалып, Тимо Вернер мен Ларс Штиндель есеп ашты. Алғашқы тайм аяқталмай жатып, чилиліктердің еңсесі түсті. Осының кесірінен қақпасына бірнеше рет гол жібере жаздады. Негізінде чилиліктердің қарсыластарын жеңіп кетуге мүмкіндігі көп болды, бірақ қорғаныстың әлсіздігінен ойын іске асыра алмай, әдемі ойын көрсете алмады. Осылайша Германия өз тарихында алғаш рет конфедерация кубогын иеленді. Германия құрамасы конфедерация кубогын иеленген 6-шы мемлекет. Бұған дейін бұл жүлде Аргентина, Дания, Бразилия, Мексика мен Франция командаларына бұйырған еді. Чили құрамасының бапкері Хуан Антонио Пицци конфедерация кубогының финалындағы жеңіліс команданың ойын стиліне әсер етпейтінін мәлімдеді. Біз үшін бұл сәтсіздік болғанын мойындаймын, бірақ біз деңгейіміздің жоғары екенін көрсеттік. Спортшы ретінде бабымызда екендігімізді айта аламын. Жақсы ойын болды, жанкүйерлерді стилімізбен қуанттық деген ойдамын. Шешуші матчта жеңіліп қалсақ та әлемнің ең үздік командасымен тең дәрежеде ойнай алатынымызды көрсеттік. Деген команда бапкері журналистерге берген сұхбатында құраманың ойын стилін өзгертпейтінін жеткізді. Пицци гол соғылуы мүмкін сәттерге де тоқталып, командасының мүмкіндігін мүлт жіберіп алғанын жасырмады. Менеджердің сөзінше, жалғыз гол бәрін күрт өзгертті. Осыдан кейін қарсыластардың асығы алшысынан түсіп, айдарынан желесті. Өйткені бір голдың өзі ойын тағдырын шешті. Басылымның жазуынша, Чили құрамасы соңғы екі Америка кубогын жеңіп алыпты. Екі ойында да чилиліктер Аргентинаны пенальтимен тізе бүктірді. Дүйсенбіде 20-шы Уимблдонына қатысқан танымал теннисші Винус Уильямс өзінің кінәсінен болған жол апаты туралы сөз қозғады. Айта кетелік, маусым айының басында Палм-Бич Гарденсте болған апат кезінде 78 жастағы қария қаза тапқан еді. Вашингтон Посттың жазуынша джип мінген үлкен Уильямс көше қиылысында кілт тоқтаған. Іле-шала оның машинесіне басқа бір көлік келіп соғылыпты. Осы апат кезінде 78 жастағы Джером Барсон басынан жарақат алды. Араға екі апта салып қария қарқынды терапия бөлімінде дүние салады. Кейін Винус Уильямс осы апатқа кінәлі деп танылды. Бұл өте бір өкінішті жағдай болды. Қайғыдан жүрегім қан жұтты. Марқұм Джером Барсонның отбасы мен достарына қайғырып көңіл айтамын. Осы адамдардан кешірім сұрап, дұғаларыма оларды қосып жүрмін. Дейді Винус. Әзірге бұл оқиғаның Винус Уильямсқа әсері қандай болары айтылар емес. Әлемнің экс-бірінші ракеткасы атанған Винус Уильямс үлкен дулыға сериясындағы 7 титулдың иегері. WTA-дің 49-шы турнирінде жеңіске жетіп, 4 дүркін олимпиада чемпионы атанды. WTA турында жеңістері бойынша үлкен Уильямс 7-ші орында тұр. Хонданың спортшысы Марк Маркес Заксен рингте ұйымдастырылған MotoGP кезінде жеңіске жетті. Корседе Мотоның жазуынша ол Йонас Фольгер мен Дани Педросты артта қалдырыпты. Алғашқы айналымда суырылып алға шыққан Маркес кейін тұрақтап қала алмай Фольгерге жол берген. Бірақ неміс жігітінің жүйкесі сыр беріп, Маркес алғашқы айналымның 1/3 өткенше тағы алға озады. Германия гран-приінің MotoGP сайысындағы бұл жеңісін спортшы қайғылы жағдайда опат болған мотошабан Дос Ник Хейденге арнады. MotoGP 2006 чемпионы велосипедпен сейілдеп жүрген кезінде көлікке соғылып, былтыр мамыр айында қаза тапқан еді. Хейден MotoGP жарысына былтыр қайта қосылып, Дани Педросты алмастырды. Германия гран-приінің биылғы жеңімпазы Марк Маркес Австралиядағы бәсекеде марқұм Хейденнің серігі болған еді. Мен алғашқы жеңісімді Хейден мен оның отбасына арнаймын деп өзіме уәде бердім. Өйткені ол тамаша дос болған азамат еді. Дейді Маркес. Германияда жеңіске жеткен Марк Маркес осымен 2-ші маусым қатарынан көш бастап келеді. Әлемнің қазіргі чемпионы Маркес тіпті Мэверик Виньялесінен де 5 ұпай асып түскен. MotoGP маусымының 10-шы кезеңі 4-шы тамызда Чехиялық Брно қаласында өткізіледі.